Бұл уақытта Қазақстан Pfizer вакцинасын жеткізуге қамданып жатыр. Денсаулық сақтау министрлігі америкалық өндірушімен меморандумға қол қойды. Енді белгі өкілдері вакцинаны Қазақстан аумағына жеткізуге талқылаулар жүргізіп, арнайы құжаттары дайындап жатыр. Алдын-ала бұл жамға сай коронавирусқа қарсы екпе қазақстандықтар үшін екінші жарты жылдықтан бастап қол жетімді болуы мүмкін. Денсаулық сақтау вице-министрі вакцинаның тапшы екенін айтады. Сондықтан өндіруші компания басқа елдер алдындағы міндеттемелері әлі шешілмеген. Ерлан Қиясов барынша көп адамды қамту үшін бұл екпе науқанын ерте бастауда жоспарлап отырғандарын жеткізді.